Жасыратыны жоқ. Көрермендердің телеарнаға телефон шалып, дабыл қаққан өтініш тілектеріне орай осы хабарды арнайы әзірлеп, назарларыңызға ұсынып отырмыз. Бұған тағы бір себеп болған жағдай осы жылдың 2-ші қарашасы күні Нұр Отан Халықты Демократиялық партиясының қалалық филиалы басшылығының ұйымдастыруымен өткен қоғамдық қабылдауда қаланың құрметті азаматы көше комитетінің төрағасы Жантемір Әлиев ақсақал Ататүрік көшесіндегі заңсыз көмір отын сатып отырғандардың әрекетін ашық айтып, оны ретке келтіруді алға тартты. Мына Ататүрік көшесі ана Мерей базар дейміз ғой, Мерей қазір автобекет қой. Автобекеттен Қуаныш базарына дейін көшенің екі жағының барлығы жабайы базар болып кеткен. Көмір ағаш, көмір ағаш. Ең сорақысы, жігіттер, мен барлығына письмен түрде деген білет, Жаугер Мелтеген ауданының тапсырмасы мен онысын өтінішімен бірме-бір барлығына письмен түрде жазып бердім мен. Ескерту бердім да. Мына заңсыз жерге бұл үкіметтің жері бұйырды. Арендаға алу керек, немесе заңдастыру керек. Болмаса тротуардың үстінің барлығын жаңағыдай көмір ағаш сатып жібергенде, осыны заңдастырыңыздар деп, міне едекең біледі, бір 34 үйге мен письмені жаңа бердім барлығына. Бірақ міне бір айдан бір екі ай, бір жарым ай болды, ешқайсы тыңдап жатқан ешқайсы жоқ. Кейбір кісілі жігіттер, кейбір үйлер, бір екі үй бар, 200 Ататүрік 218 үй, мен нақты біреуін айтайын. Өкімет үйінің сыртынан көшеге дейінгі жерді арендаға беріп қойыпты. Мен айтамын, қалай арендаға бересің сен? Бұны өкімет бере алмайды, өйткені ол тротуар. Осындай фактілер бір Ататүрік көшесінде пайдаланбады. Осы мәселені сіздерден өтінішім, шешіп берсеңіздер. Ашық шындықты осылайша ашын айтқан Жантемір Әлиев ақсақалдың ұсынысына қала прокуроры Артықбек Пашаев былай деді. Қазір мен осыны талдап жатырмын. Менде бір екі үш ақпарат келіп түседі, сенің телефон орнатып үнемі беріп отыр қой бұқаралық ақпаратқа. Жеке кәсіп, мына индивидуальный предприниматель дейді ғой, ИП дейді. Сондаймен айналысып жатқан, мысалы небір жаңа асханалар бар, немесе дүңгіршек дейміз, жаңа ларек. Сол бойынша, мысалы салықтан индивидуальный предприниматель деген жаңа не тіркелмей жасалып жатқан бастамасы батыр менің мәліметім бойынша. Сол бойынша біз қазір саралап осыны тексермейміз, біз бұны осы қаржы полициясына тапсырып, бұл тікелей салық комитетінің міндеті. Заңдылықтың орындалуын қатаң қадағалайтын қала прокурорының бұл жауабына ешкім қарсы келе алмайды. Өйткені ол заңда. Алайда қала прокурор айтқанмен арада айға жуық уақыт өтсе де күні бүгінге дейін Ататүрік көшесі бойындағы көмір отын сатып жатқандардың заңсыз әрекеттерін қалалық салық комитетінің қызметкерлері ретке келтіре алмай отыр. Жантемір Әлиев ақсақалдың айтқанынан ешқандай қорытынды шығатын емес. Сол баз баяғы қаз қалпында тұр, қозғалыс жоқ. Осыған байланысты қала тұрғындарының арыз шағымына орай қоғамдық қабылдау ұйымдастырып жүрген Нұр Отан Халықтық Демократиялық партиясының Түркістан қалалық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Алмас Темірбаевтан телефон арқылы мән-жайды білгенімізде мынадай жауап алдық. Ататүрік көшесінде көмір отынды. Оның бәрін прокурорға жібердім. Әсет кемеатыр, кемеде хабарын берем. Жоқ, прокурор ана жерде айтты ғой, бұл жұмыс салық комитетінің міндеті деп. Жоқ, дұрыс қой, прокурорға бердім ғой енді. Прокурор салыққа жіберген шығармын, күтіп отырмын ответін. Жоқ, прокурор жіберем оны? Мен прокурорға жібердім ответті. Прокурор қанаққа береміз ме сонда? Прокурор салыққа жібере ма, өзі берді қаржыны, қаяққа жіберсін? Онда Нұр Отан неге онда қоғам қабылдау ұйымдастырды? Прокурор ойын жасаса оны қадағалаудың бәрін. Жоқ, дұрыс қой, біз енді өзіміз... Сіздер мойындарыңызға алып сол қоғамдық қабылдау ұйымдастырдыңыздар. Оның қадағалауын сіздерге де бір үш кемі тимей ма кеп? Дұрыс қой, біз жауабын күтіп отырмыз ғой. Сіздер жауап күтесіздер ма? Әсет күтесіз, ол әсетін соны бермей жатыр ғой әсет. Бергеніңе сізге хабарлайын бәрін. Анау Жантемір Әлиев шырылдап жүр ғой, соның жауабы жоқ, оған нәтиже шықпай жатыр. Біз алғаннан кейін біз ол хатты жазбаша да алдық, дұрыс па? Иә. Сөйттік та прокурорға бердік. Көшірмесін, полициямен неге жібердік милицияға. Иә. Көшірмесін. Содан қазір біраз уақыт өтті, почти бір айдай өтіп қалды, ответ жоқ қазір.
Сонда қалай, Ататүрік көшесіндегі қаппен сатылып жатқан көмір отынды ретке келтіруді қала прокуроры қалалық салық комитеті басшылығының құзырындағы міндеттеп отырса, нұротандық басшылық оны орындау жөніндегі хаттаманы қалалық прокуратураға жолдап қол қусырып отыр. Сонда қала тұрғындарының жазған арыз шағымдарынан ешқандай қорытынды шықпаса, онда бізге қоғамдық қабылдаудың қаншалықты қажеті бар еді. Өзінің жеке басының емес халық мүддесі үшін шырылдаған жан темір ақсақалдың жан айқайы аяқсыз қалатын түрі бар. Осыны білген Әлиев ағамыз бұл іске біздің араласуымызды өтінді. Әрине, қарсы болмадық. Алайда нұротандықтар мен қаланың құзырлы органдары басшыларының қолында бар билік бізде жоқ дегенде қоғамдық пікір тудырып, көпшілікке ой салуға пәрменіміз жетеді. Бұған дейін көрермендер назарына сын тұрғысында ұсынған хабарымызға селт етпеген соң Ататүрік көшесінің Мерей автовокзалынан Қуаныш базарына дейінгі аралықты аралап көрдік. Алдымен Мерей автовокзалының қоймасы алдында шай ішіп, терлеп тепшіп отырған тері қабылдаушылармен тілдестік. Қанша төлейсіз? 5-6 мың төлейміз. Айна ма? Айна ма? Ал енді темірді бұнда темір төсеп қабылдайсыз ба? 1.5 мыңдай темір келмейді ғой. 1 кило, 2 кило келеді. Енді жазбасаң келмейді. Алып қалай аласың оны? Енді қоймасаң келмейді. Мына көше, мына сіз мына арендаға алған жеріңізден мынаның бәрі үкіметтің жері есептеледі. Үкіметтің жерін арендаға алады, заңдастырып алады. Заңсыз тұрған нәрсеге ол ертең сіз айыппұл төлейсіз. Міне сіз қазір бәрін теріңізді бәрі сасытып мына жұрттың бәрі адам жүретін жолға қойып қойғансыз барлығын. Әлі не істеу керек екен сізге? Ішке қой десе ішке қоямыз да, несі бар ол? Мен бұдан бір ай бұрын ескерткем бәріңізге, қағаз бергенмін, мен сізге де бергенмін қағаз. Мен сыртқа қоюға болмайды. Алыңыздар ішке қойса келмейді ешкім. Енді ақырында міне енді міне енді ол ағар ана жақта тұратын болса ешкім келмейді ол. Сөздің ішіне да мына жерге қоймаса, яғни жерге қоймаса ешкім келмейді. Кемегесін сосын не жейміз? Бала шаға бар, басқа бар. Тері қабылдаушылардың жауабы осы. Алайда олардың салық комитетіне тіркеліп, куәлік алғандарына күмәніміз бар. Көше бойы шашылған тері, сасыған малдың ішегі, осындай антисанитарлық ахуалды қалыптастырып отырған тері қабылдаушыларға қалалық санитарлық індетке қарсы бақылау басқармасы басшылығы қашанға дейін көз жұма қарап жүре береді екен? Жасыратыны жоқ, Ататүрік көшесі бойындағы әр үйдің иесі көмір отын сатушыларға қолайлы жағдай жасап қойған. Қажет десеңіз, қора жайынан көше бетіне қараған тұсынан есік ашып, қойма жасап, жалға бере салады. Мұным заңға қайшы келедау деп те басын қатырмайды. Мәселен, мынаған қараңыз, әр үйдің тұсында үйілген көмір, қаланған қапшықтағы көмір отын. Осыны көрген сатушы азаматтарға қояр сұрақ көп, ал жауап жоқ. Көмірді қанша дедің жаңа? 500. Әрісі ма? Майдасы 500. Майдасы сол 500. Ірісі ше? Ірісі 700. 700-ден ба? Осы бір қапта 50 кило бола ма көмір? Одан көп болады. Бұл жерге көрген жоқ. Бұл жерге кімге ақша төлейсің ба? Арендаға? Иә. Кім алады оны? Бұл арендаға емес, ағаның үйі. Ағаң? Былайша патент төлеймін. Ағаң өз үйінің есігінің алдына осындай сап деп қойған ба? Ағаң қайда? Бар үйде ғой. Жұмыста ғой. Үйінде кім бар? Үйінде адам жоқ. Кім аты жөні ағаңның? Сұлтан. А? Фамилиясын білмеймін. Ағаның фамилиясын білмейсің бе? Жоқ. Ол қандай аға ол аты жөнін фамилиясын білмейсің? Арендаға енді өз төлейді ғой хозяйка. Кім төлейді? Хозяйкамыз. Сен несіз оны? Бағада жұмысшымыз ғой. Хозяйкаң қайда? Жаңа бір жерге кетіп еді қазір. Кім бар үйде? Аты жөні кім хозяйкаң? Айжан ба? А? Айжан ба? Басқа. Нұржамал. Нұржамал? Үй қаяқта оның? Жолдың астында тұрады. Өз бұл өзі бұрын үй тұрған да, учаскеде. Райқалапаның үйі ғой біздің. Райқалапаның қызы ғой бұл кісінің. Үй тұрған үйге мынандай қылып склад салу үшін содан кейін әкімшіліктен қайтадан қаулы алу керек та. Біз енді жаңадан ашып білмейміз ғой жаңағы. Рұқсат қағазы бар ма, жоқ па мұның? Қағаздар бар емес, қағаз. А? Сыртқа шығып сатуға қағаз алған тұр ма? Алғанда енді осы апаға не аласыз? Рахметің бар ма осы сатуға? Бар ғой, әшім де бар. 600 теңге. 600-дан ба? Майдасы ше? Майдасы да. Ірісі ше? Ірісі 650. Мына аренда қанша төлейсіңдер? Оны білмейміз. Кім старшинның аты жөні? Үйде аты жөні. Шүкірат қой, Шүкірат. Пәмиласы кім? Пәмиласы Тәжімет. Тәжімет Шүкірат деген ба?
Жок, арендага агабыз го. Кан не кагазым бар колунда? Эч кандай кагазым жок. Кан аренда кимне алдың аренда? Ораз агайдын агабыз. Канча төлөйсүн оган? 10000 теңге төлөйбүз. Айына 10000 ба? Жөн, мынаны сатсын дейтин бир уруксат болу керек го, сен кимнен уруксат алдың? Бирөө. Агайдын. Кай агай? Ораз агай. Ораз агай сага мынаны берди, сага сат деп берген жок го. Көмүрүн сат деп сол уруксат берди ма? Жок, арендага алып сатылган. Жок, арендага алдың эми, карашы оң сен. Биздин алдында сатылган ой жерде. Жок, мен бурун билмейм, казиргини айтам да. Арендага алдың, көмүр сатып жатсын. Кимнен уруксат алдың көмүр сатууга? Эч кимден? Бүгүн акегеден түшүрө сатып. Көшөдөгү осы үйүлгөн көмүр, капка салынып, сатылып жаткан көмүр отун көшөдөгү жаяу жүргүнчүлөр менен автокөлүк козголосуна кыйындык келтирип жатыр. Алайда әзірге кайгылуу окуя орун алган жок. Башкасын кайдам. Осы көчөнүн номер 194 үйү тусунда көшөнү тарылтып, көмүрүн үйүп тастаган мына жаш жигиттердин аракетине мүлдөм түшүнбедик. Осуларга корасынан эсик ашып, койманы жалга берген үй ээси Балтагүл Мекенбаева апай осылайша акталып жатыр. Мына адам жүрөтүн жерде көмүр жатыр. Көмүр жатыр. А адам анау машина жүрөтүн жолго чыгып кетип жатыр ажакка да. Эртең күнү бир авария болсо, адам басса ким жооп берди? Ал жооп бермейди, сиз жооп бересиз. Сотко тартылды го сизди. Сондуктан мына уруксат, неге уруксат бердиңиз? Сол мен каптап ишке киргизип алсам ба? Ошо кир, ошо сатууга болмайт деди көмүр. А ар жактагылар эмне кылды бары? А ар жактагылар оган баарын жазып калдым. Баарын түшүрүп калатыр казыр. Тегиз. Тегиз баарын түшүрүп калат. Олардыкы тротуарда эмес, оларды казыр четтеп экен. Сондо да түшүрүп алды. Олар кинди го. Я, ол асыкы тар жер го энди, тар жер. Мына кыбырлап аткан жер калай болот энди мына, караңыз. Боттон да каптан ишке киргизип алсын. Ана ишке түшүр дедим го, жаны эстин аркасында. Анчала деген арендага. Арендага канча берип жатсыз бул? 10000 береми? Ия. Ал көмүр сатууга колунда бирде бир кужаты жок. Дәүлөт эсимдеги жигитте үн жок. Эсесине 2000 жетип келип, ай шайга карамаган бийсин деген мына кенишек дау чыгара бастады. Ким заң иштеп атат экен, көшөнү көрсөсүз санитарный көндө жинибиз деп калган. Мынаны айтыңыз. Жок, сиз барын, барын ачып жетип, башы баран бир сатат ушу. Ал эми сатат. Сатат. Буга не айтарсың? Даумий маселе шешиле кояр мекен? Мында көмүрдү заңсыз сатып жатсыңба? Эртеле кеч күнү келгенде бәрі етке келеді. Көмүрді кім сатады? Кім сатпайды? Мәселе сонда шешілет. Бұл жерде бейсен қарындастың даурығатындай орны жоқ еді. Бұл болма Ататүрік көшесі мен Сайрам көшесінің қиылысына қойылған мына контейнер жанында пісте мен майда шүйде сатып отырған мына бейтаныс жігіт біздерді анадайдан айқайлап қол бұғап жанына шақырды. Бардық, өзің заңсыз майда шүйде сатқанмен тұрмай әрі сөйлеп кеудесін ұрып тұр. Бірінші анақты бәрін құртпайсыз ба не бізге? Надо будет тұрам мен осы жерде. Рахмет көрсөтпөй ак турат осылар, мен жооп берем. Кудаймын мен. Ой, не кылам колуна не келет булар? Буга не айтарсың? Күнү эртең ошо жерден бул контейнер де алынар. Сондо аты жөнүн аны айтпаган бейтаныш жигит кайда барып саудасын жасар экен. Осыны ойланды ма? Ататүрік көшесінде капка салынып, каланып турган көмүр отунун заңсыз сатылып жатканын көзбен көрүп, көп сырга каныктык. Айталык, көшө тургундары кора жайларынан койма ашып, аны жалга берип акча табып жатса, салыкка тиркелмей, кужат алмай каппен көмүр отун сатып жаткандар эки эсе пайда тауып, шырт түкүрүп жүр. Буга сенбесеңиз, мынаган караңыз. Бир кап көмүрдү таразга коюп өлчөдүк. 40 кило чыкты. Ал осы бир кап көмүрдүн багасы 700 теңге. Эсептей бериңиз. Бир тонна көмүрдү отун базарларынан 7000 теңгеге сатып алады да, аны каппен сатып 14000 теңгени колуна санап алады. Мени эки эсе пайда табуу деген осы. Сонда кала көчөлөрүндө каппен көмүр сатып жаткандар обол сабапты умуткандары ма? Энди будан чыгатын жол бар ма? Бар. Ол үшін қаланың отын базарларында көмірді өз бағасында қаппен сатқызудың жолдарын ұйымдастыруды қолға алу қажет сияқты. Сонда қала тұрғындары үшін қаппен сатқан көмір қымбат болмайды, әрі тараздан тұлмайды. Асеке, мына көтеріп атқан проблемаларыңыз, мәселелеріңіз орынды екеніне мен осыған қосылам. Мынау көшенің бәрі қапталған көмір отын
Осы күні қаланың біріншіден көркінасы, екінші мына өрт жағдайын қиындық туғызуы әбден мүмкін. Сондықтан оның барлық жағдайы келіскен осындай өрттен және мына қаланың бір көркін келтіретіндей бір ыңғайлы жерді келтіріп осы отын сату жаңалдегідей көшелерден енді бізде қаламызда бір ондай орын қалмауына байланысты бір қаланың бір мынау отын сататын базалардан немесе осындай қаланың ортасындағы базалардан бір орнын ашып осындай қаптағы көмір сатылса сатылсын деп бір мысал біз ойласақ бір осындай жаңа жүрмей тұрған базарларымыз бар. Осында солардың ішіне бір шетін келтіріп сондай бір жаңағыдай сауда орындарын көмір қапталған көмір бола ма, сексеуіл бола ма, қандай да отын сатуға мен өзім қарсы емеспін осындай орындарды сатылып жатса. Қаланың отын базаларында қаппен сатылатын көмірдің базалардың өзінде немесе орталық автовокзал жанындағы бүгінгі таңда ауласы бос тұрған Сұлтанбек Қожанов базарында сатуға толық мүмкіндік бар. Сонда ғана бір жерге шоғырланған көмір отын сатушылардың салыққа тіркелуін, куәлік алуын қадағалап талап етуге болады. Ал осы өзекті мәселені шешуге қала әкімшілігінің кәсіпкерлік бөлімі, қалалық салық комитетінің басшылығы мұрындық болады деген үміттеміз. Өйткені бұл қала тұрғындарының өтініш талабы. Оны іске асыруға Нұр Отан Халықты Демократ партиясының Түркістан қалалық филиалының, қалалық құқық қорғау органдарының, қалалық санитарлық індетке қарсы қадағалау басқармасы басшыларының қолдау көрсетуі парыз деп санаймыз дегенде болған уақыт төреші.